Баршаңызға жалынды сәлем! Зерек ТВ арнасына қош келдіңіз! Бұл квизде сіздер дыбысталу арқылы қандай мультфильм екенін табуларыңыз қажет. Квизді бастамас бұрын каналыма тіркеліп алыңыз. Менің тосын сыйым бар. Менде де тосын сый бар, апа. Мені асып түсетіне сенім. Менің тосын сыйым бар. Менде де тосын сый бар, апа. Мені асып түсетіне сенімдімін. Оған күмәнім бар, апа. Менің ғажайып балапаным! Иә, бала. Менің ғажайып балапаным! Иә, балақай, аяқ қолың сау, жабық есіктен өт. Көрсетейін бе? Иә, әрине, иә. О. Көрсетейін бе? Иә, әрине, иә. О. Кеттік. Ей, тоқта. Күте тұр, гүлім, жақында сен гүл жарасың. Иху! Әке, әке! Не? Күте тұр, гүлім, жақында сен гүл жарасың. Иху! Әке, әке! Не, не, не болды? Бірінші сабаққа дайынмын. Немене? Жазда да ермеген қалай екен, Олаф? Арманыма жеттім ғой, Анна. А, шіркін, уақытты тоқтатып қой. Жазда да ермеген қалай екен, Олаф? Арманыма жеттім ғой, Анна. А, шіркін, уақытты тоқтатып қоя алсам ғой. Сұр болып түсі суық қап. Әлемнің басқа халықтары келіспеуі де мүмкін, бірақ біз, француздар, жақсы білеміз. Ең дәмді тамақ Францияда. Әлемнің басқа халықтары келіспеуі де мүмкін, бірақ біз, француздар, жақсы білеміз. Ең дәмді тамақ Францияда пісіріледі. Ал Франциядағы ең дәмді тамақты Парижден Бони, бәрі жақсы болады, жаным. Сәлем. Сен Бонисің ба? Ал мен Венди апаймын. Сенің Бони, бәрі жақсы болады, жаным. Сәлем. Сен Бонисің ба? Ал мен Венди апаймын. Сенің жетекші мұғалімің болам. Сен тыныш отыр, әйтпесе қолтықта ұйықтайсың. Ал сен доғар, андағы жүрек емес, нағыз қарғыс бұл. Сен тыныш отыр, әйтпесе қолтықта ұйықтайсың. Ал сен доғар, андағы жүрек емес, нағыз қарғыс бұл. Оны алған сәтте аспаннан құлап қармағы Жоқ, мен мұны шынымен. Иә. Жоқ, мен мұны шынымен. Иә. Мен қамалдағы барлық қызметшіні білем, бірақ сені бұрын көрген емеспін. Мұнда не Мен қамалдағы барлық қызметшіні білем, бірақ сені бұрын көрген емеспін. Мұнда не үшін келдің? Мен бе? Мен Шталыңдар, достар. Пингвиндерді қолға түсіру операциясына немқұрайлы қарауға болмайды. Мейлінше тыныш жүруіміз керек. Мүл Шталыңдар, достар. Пингвиндерді қолға түсіру операциясына немқұрайлы қарауға болмайды. Мейлінше тыныш жүруіміз керек. Мүлде көзге түспейміз. Не істесек те тып-тыныш жүріп істейміз. Оған тіл қатпауың керек еді. Ол аздай оны мейманыңдай күттің. Шай беріп, қожайынның орнына жайғастырдың. Оған тіл қатпауың керек еді. Ол аздай оны мейманыңдай күттің. Шай беріп, қожайынның орнына жайғастырдың. Жарайсың. Мен қонақ жай. Есік! Алақай! Дұрыс айтасың, Сәбижан. Бұл үйшікке кіретін есік. Дұрыс айтасың, Сәбижан. Бұл үйшікке кіретін есік. Енді үйдің қабырға Жерге қонар кезде көздеріңе қарасаңдар, ақымақтар. А? Жерге қонар кезде көздеріңе қарасаңдар, ақымақтар. А? Әкемді білген бе едіңіз? Түзету. Мен әкеңді білем. Әкемді білген бе едіңіз? Түзету. Мен әкеңді білем. Сізді кейті өкінішті. Ол басқа әлемде отыр. Сондай сияқты. Ол басқа әлемде отыр. Сондай сияқты. Назарларыңызға рахмет. Қызықты видеоларды жіберіп алмау үшін каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.